Hello, let's learn the difference between present simple and present continuous. Present simple осы болып жатқан шақтағы, яғни осы шақ, қарапайым осы шақ, бұл қайталанатын іс-әрекеттер немесе тұрақты іс-әрекеттерді айту үшін қолданылады. Ал present continuous бізде дәл қазіргі кезде болып жатқан іс-әрекетті немесе уақытша болатын іс-әрекетті айту үшін қолданылады. Vocabulary, the weather and seasons, ауа райы және мезгілдер. Places in London, Лондондағы орындар, мекендер. The topic is sun and the city, күн және қала. Look, it's raining. Қара, жаңбыр жауып жатыр. It always rains here. Әрқашан бұл жерде жаңбыр жауады. Бұл жерде екі түрлі шақ қолданылып тұр. It's raining present continuous себебі іс-әрекет дәл қазіргі кезде орын алып жатыр. It is raining. Ал мұнда present simple. It always rains here. Бұл тұрақты әрекетті білдіреді. Тұрақты түрде бұнда жаңбыр жауып жатады. Яғни it always, әрқашан. Келесі, vocabulary and listening, the weather and seasons. Look at the photo and answer the questions. Суретке қара және сұрақтарға жауап бер. What city is it? Қандай қала ол? What monument can you see? Қандай монумент сен көре аласың? What's the weather like? Ауа райы қандай? Do you think it's typical weather there? Сен ойлайсың ба, ол сол жердегі күнделікті, яғни типичный ауа райы деп. Okay, let's look at the photo. Суретке қарайық. We see London. There is a big monument. In the background, it is Big Ben. So, it is in London. The weather is gloomy. I see people carrying umbrellas. It means that it might be raining. Okay, now let's go to page 159 to learn more about words related to the weather and dates. So here we are. The weather, complete the chart with words from the list. Бізге кестені тізімдегі сөздермен толықтыру қажет. It's sunny, күн шығып тұр, солнечный. Екінші бізде ыстық. It's hot. The third is cloudy, бұлтты. It's cloudy. 4, it is raining. Жаңбыр жауып тұр. 5, it is windy. Желді. Wind, жел. Windy, ол снесін қылады. Желді, ветреный. 6, it's foggy. Тұманды. Fog, тұман. Foggy, тұманды. And 7, it's cold. Суық. And finally 8, it is snowing. Қар жауып тұр. Snow, қар. Snowing, қар жауып тұр. You can listen and check by playing 3.8. And let's move on. Other adjectives for temperature. Басқа сын есімдер температураға. Warm, жылы. A nice temperature, not very hot. Opposite is cool. Жақсы, әдемі температура, өте ыстық емес. Қарама қарсысы, антонимы, яғни ол cool, салқын деген сөз. Cover the chart and look at the pictures. Ask and answer with a partner. What's the weather like? It's sunny. I think you can do it with your partner. Now let's talk about the 4 seasons. 4 мезгіл. Match the words and pictures. Listen and check. In the first picture, we see winter. Қыс. In the second picture, it must be summer. Number 2, summer, жаз. And number 3 is spring, көктем. And finally 4 is autumn, күз. What's the weather like today? Today бүгін ауа райы қандай деп тұр. What season is it where you are? Қандай мезгіл ол жерде сен жақта. Okay,
Let's go back to the main page and continue. Listen to a travel guide talking about the weather in London. Mark the sentences true or false. Тыңда travel guide, яғни саяхатшы гидті айтып жатқанның жөнінде ауа райы Лондондағы. Сөйлемдерді белгіле. T true шын болса, немесе F false өтірік болса. It's often very hot or very cold. Ол жиі өте ыстық, немесе өте суық. Оны біз 3.10-ді қою арқылы орындаймыз. Мен тек аударып беріп кетемін сіздерге. The normal temperature in the summer is 32 degrees. Нормально, обычно температура жазда 32 градус. It often snows in the winter. Жиі қар жауады қыста. In spring and autumn the weather changes a lot. Көктемде және күзде ауа райы өзгереді көп. It's often grey and foggy in London. Ол жиірек сұр және тұманды Лондонда. What's the weather like where you live in the different seasons? Ауа райы қандай сен тұратын жерде әртүрлі мезгілде. Now let's do reading and speaking. Read the guidebook extract about things to do in London and find the answers to the where can you questions. Answer with SH, Somerset House, or SK, South Kensington, or WH, Hampstead Hayes. Okay, let's read the guidebook. яғни guidebook деген гид book кітап, яғни саяхатшыларға арналған кітапты. Содан үзінді extract жөнінде заттар жасайтын Лондонда, және тап жауаптарды where can you қайда сен деген сұрақтарға жауап бер. SH яғни жердің атауы, Somerset House, South Kensington, Hampstead Heath деген. Солай жауап беру керек. Okay, let's now read. What to do in London? Не істеу керек Лондонда? When it's very cold. Когда it's very cold, өте суық кезде. Go ice skating at Somerset House. Ice skating бізде конькимен сырғанауға бар. Somerset Houseға. House E. Somerset House is a beautiful 18th century building on the River Thames. In the winter, the area in front of the house is made into an ice skating rink. There is a skating school where you can have lessons, and there are also late night sessions and DJ nights. In November and December, there is an enormous Christmas tree, and the cafe serves special Christmas food. Somerset House өте әдемі 18-ші ғасырлық ғимарат. Темз өзеніндегі. Қыста ол жер in front of the house, the area in front of the house, үйдің алдындағы жер жасалынады ice skating rink, яғни конькимен сырғанайтын алаңға айналдырылады. Үйдің алдындағы жер. There's a skating school, ол жерде коньки тебетін мектеп бар. Ол жерде үйрене аласыз, сабақтар ала аласыз. Және де ол жерде сондай-ақ кешкі сеанстар болады, және де диджей түндер болады, яғни музыка ойналады. November, қараша және December, желтоқсанда ол жерде үлкен Christmas рождественский tree, рождество ағашы болады, және де кафе ұсынады арнайы рождество тағамын. When it's raining, жаңбыр жауып жатқан кезде. Go to South Kensington and visit 3 wonderful museums. You can walk from one to the other because they are all very near.
The Science Museum is very popular with adults and children, and also the Natural History Museum, which has life-size robotic dinosaurs and other fascinating exhibits. The third museum, the Victoria and Albert Museum, is full of art and design from all over the world. It has an amazing collection of fashion from the 17th century to the present day. And if the sun comes out, cross the road into Kensington Gardens, one of London's many parks, and visit the famous statue of Peter Pan. Жаңбыр жауып жатқан кезде South Kensingtonге бар, go. Және visit, посети 3 керемет мұражайларға кіріп шық. Сен жүре аласың бірінен басқаларына, себебі олар барлығы өте жақын. Ғылым мұражайы өте атақты ересектер арасында және де балалар арасында. Және сондай-ақ Natural History Museum, жаратылыстану тарихы мұражайы, который имеет life-size robotic dinosaurs, life, яғни тірі размердегі пішіндегі робот динозаврлары бар дейді. Және сондай басқа керемет, fascinating, таңғалдыратындай exhibits, выставкалары бар. Үшінші мұражай Виктория және Альберт мұражайы толы өнерге және дизайнға әлемнің барлық жерінен. Ода бар ғажайып коллекция сәннің 17-ші ғасырдан бастап to the present day, қазіргі күнге дейінгі. Және егер күн шықса, кесіп өт жолды Кенсингтон бақшаларына, Лондонның көп парктерінің бірі, және кіріп шық атақты, яғни кіріп дегенде көр, посетить атақты статуя ескерткіші Питер Пеннің барып көріп шық дейді. Okay, when the sun is shining, күн жарқырап тұрған кезде. Go to Hampstead Heath, London's biggest park. From the top of Parliament Hill in the south part of the Heath, you can see many of London's famous monuments, including St. Paul's Cathedral and the London Eye. Have a picnic and then, if it's hot, walk to the open-air swimming pool where you can swim with plants and trees all around you. It is a magical place and you can't believe that you are in the middle of a capital city. Hampstead Heath'ке бар, Лондонның ең үлкен паркі. Топ Parliament Hill Home, яғни төбешігінен бастап in the south part, оңтүстік бөлігінде Хистің сен көре аласың өте көп Лондонның атақты монументтерін. Олардың ішінде St. Paul's Cathedral, яғни әулие Паульдің кафедралы, және де London Eye деген колесо обозрения деген үлкен бізде болады ғой, адамдар отырады. Соны айтады, Лондондағы оны London Eye деп атайды, өзінің атауы. Have a picnic, пикник ұйымдастыр дейді, және кейін егер ыстық болса, жүр open air swimming, ашық аспандағы жүзу бассейніне жүр дейді. Ол жерде сен жүзе аласың өсімдіктермен және ағаштармен сенің айналаңда. Өте ол магическое место, яғни
сиқырлы жер, сиқырлы дегенде ғажайып, және сен сене алмайсың, что сен Астананың, capital деген Астана деген сөз, capital city, столичный город, соның ортасында екендігіне. Ал енді сұрақтарға жауап берейік. Where can you learn to do something new? Жаңа нәрсені қайдан үйрене аласың? Somerset House, eat outside, сырттан тамақ жеу, have a fantastic view, керемет көріністі көру, see beautiful old clothes, көру әдемі ескі киімдерді, do some exercise, жасау ки жаттығулар, have fun after 9 p.m. көңіл көтеру кешкі 9-дан кейін, see some animals that don't exist today, көру кейбір жануарларды, которые не существуют today, қазіргі кезде болмайтын, қазіргі кезде жоқ жануарларды көру, see a famous character from a book, көру атақты кейіпкерді кітаптан. Okay, now let's do B. Read the text again. Тексті қайтадан оқыңыз. Underline 3 new words in each paragraph. Астынсыз 3 жаңа сөздің әрбір параграфтен. Compare with a partner. Партнермен тексер. Talk to a partner. Which of the 3 places would you prefer to go? Партнермен сөйлес. 3 жердің қайсысын сен барғың келер еді? Would you prefer to go to? Why? Неліктен? Where is a good place to go in your town? Қай жер жақсы баруға сенің қалаңда, қалашығында? When it's very cold, өте суық кезде. When it's raining, жаңбыр жауып жатқан кезде. When the sun is shining, күн жарқырап тұрған кезде. What can you do in these places? Сен не істей аласың бұл жерлерде? Now let's do grammar. Present simple or present continuous? Jack and his Swedish girlfriend Ingrid are on the London Eye. Cover the conversation and listen. Tick the places they see. Мінекей London Eye'дің суреті. Бұл жерде айтады, Джек және оның швециялық қызы Ингрид, олар London Eye'да дейді. Мінекей аттракционда. Cover the conversation, әңгімені, яғни диалогты жап дейді. Онда диалог Б'да тұр. Және тыңда дейді. 3.11. Tick, яғни птичка қой. The places they see. Мекендерге олар көрген. Trafalgar Square, Trafalgar площади, Buckingham Palace, Buckingham сарайы, Palace. The Houses of Parliament, парламент үйі, St. Paul's Cathedral, Әулие Паулдің кафедралы, шіркеу, яғни Westminster Abbey, атаулы ғимараттың Big Ben, үлкен сағат Big Ben деп аталады. Окей. Біз conversationды оқимыз. Listen to the conversation again and put the verbs in brackets into the present continuous or the present simple. Бізге мына диалогтағы етістіктерді қою керек жақшаның ішіндегі present continuousке немесе present simpleге. Енді оқып контекстпен анықтап көрейік. Come on, let's stand over there. Давай, ана жерге тұрайық дейді. It's moving, қозғалып жатыр. We are going up. Яғни біз қазір жоғарға көтеріліп бара жатырмыз. Яғни дәл қазір болып жатқандықтан біз present continuous қолданамыз. We are going up. Look, that's St. Paul's Cathedral. Қара, анау Әулие Паулдің кафедралы. Where? Oh, yes, I can see it. Is that Buckingham Palace? Қайда? Oh, yeah. Мен оны көре аламын. Анау Buckingham Palace па? Yes, and the Queen's at home. Yeah, және патшайым, яғни Queen, королева үйінде дейді. Яғни Buckingham Palace королеваның тұратын ғимараты екен. How do you know? Сен қалай білесің? Because the flag is flying. Себебі ту ұшып тұр, яғни желбіреп тұр. It only flies when she's at home. Яғни бұл жерде
fly дегенді біз present simpleмен қолданамыз, себебі бұл жерде нақты нәрсені айтып тұр. Міндетті, яғни фактіні айтқан кезде біз present simple қолданамыз. Ол тек қана ұшады, немесе желбірейді, ол үйде болған кезде. I think it is starting to rain. Мен ойлаймын, жаңбыр басталып жатыр жабайын деп. Oh yes, look, it is raining. О, иә, қара, жаңбыр жауып жатыр. It always rains when we are sightseeing. Әр қашан жаңбыр жауады, біз sightseeing, яғни сыртқа көруге шыққан кезде. Sightseeing деген достопримечательностьті көру. We are going down. Біз төменге түсіп бара жатырмыз. Now, қазір. I love the view of the river with Big Ben and the Houses of Parliament. Маған ұнайды, мен жақсы көремін көріністі өзеннің Big Benмен және де парламент үйімен. Me too. Go and stand there. Мен де бар және анда тұр. I want to take a photo. Мен қалаймын суретке түсіргенді. Quick, the door is opening. Тезірек, есік ашылып жатыр. Let's go. Кеттік. Read the conversation again and focus on the verbs fly and rain. Бізге fly және rain деген екі етістікке фокус назар қою керек. When do we use the present simple? Қай кезде біз present simple қолданамыз? When do we use present continuous? Оны біз 132 бетке барып оқып үйренеміз. Let's go. 132 but 33 for us. And here. They're having... Okay, 5C. Present simple, present continuous. Present simple, my sister works in a bank. Today she's working at home. Алған ереже, we use the present simple to say what we usually do or things that are normally true. Яғни, біз қолданамыз present simple'ды айту үшін біз әдетте не жасайтындығымызды немесе заттар үшін, которые обычно true, шындық. Яғни, обычно солай. Ондай заттардың барлығын біз present simple'мен айтамыз. Мысалы, обычно адам жұмысты банкте жасайды, әпке. Бірақ бүгін ол үйден жұмыс жасап жатыр. Бұл обычно нәрсе емес. Сондықтан present continuous. We often use the present simple with adverbs and expressions of frequency. Біз жиі қолданамыз present simple'ды істеулермен және выражениялармен, жиілік выражениялармен немесе істеулермен. Мысалы, always, often, once a week тағы басқа. Әрқашан, жиі, аптасына бір рет деген сияқты. Сондай жиілікті білдіретін, қаншалықты жиі оқиғаның орын алатын білдіретін сөздер немесе үстеулермен қолданамыз present simple'ды. Және де we use present continuous to say what is happening now. Біз қолданамыз present continuous'ты айту үшін не болып жатқанын қазір. We often use the present continuous with at the moment, today, this week. Біз жиірек қолданамыз present continuous'ты мына тіркестермен at the moment, дәл қазіргі моментте, сәтте, today, қазір, this week, осы апта. Онда кәдімгі сөйлемдерде берілген my sister works in a bank, today she's working at home. Сұрау сөйлемдерде present simple көмекші етістікпен жасалынады. What do you usually wear to work? Сен әдетте не киесің жұмысқа? Ал мұнда сұрау сөйлем present continuous'те өзінің to be'ін қолданады. Мұндағы to be алдына шығып кетеді. What are you wearing now? Қазір не киіп алғансың? It rains a lot here in the spring. Негізі болып тұратын іс-әрекет. Now, look, it's raining. Қазіргі, дәл қазіргі кезде болып жатқан әрекет. Келесі бізде екі сұрақ бар. What do you do? Немесе what are you doing? Не істеп жатырсың? Біріншісі what do you do деп сұрақ сізге біреу қойса, сен немен айналысасың деген сұрақ ол. Яғни сіз өзіңіздің жұмысыңызды айтасыз. What are you doing болса, сіздің әрекетіңізді сұрапты. Дәл қазір не істеп жатырсың? Сол кезде сіз істеп жатқан әрекетіңізді айтасыз. What do you do? Деген What's your job? Сен жұмысың не дегенмен бірдей. I'm a teacher деп жауап бересіз, егер мұғалім болсаңыз. What are you doing now at the moment? I'm waiting for a friend. Мен досымды күтіп жатырмын. You can do A and C and B in 5BC to practice. Now let's go back to the main page and finish this lesson.
we have pronunciation places in London. So when you play 3.13, you will hear all these words pronounced by British people. So sometimes difficult for visitors to pronounce and understand. Place names. Мекендердің аттары Лондондағы кейде қиын келушілерге дыбыстауға және түсінуге. Тыңда, underline the stressed syllable in the bold words. Асынсыз екпін түскен буынның in the bold words, яғни қарамен жазылған сөздердегі. Trafalgar Square, Leicester Square, Westminster Abbey, the London Eye, Buckingham Palace, the River Thames, Oxford Street, the Houses of Parliament, Covent Garden, St. Paul's Cathedral. Барлығын сіз 3.13-ді қойып, тыңдап, практика жасай аласыз. Артынан қайталап. Окей. Мұнда қызық тапсырма берген. Practice with a partner, партнермен практика жаса. Imagine you are in a taxi. Елестет, сен таксидесің. Where do you want to go? Қайда сіз қалайсыз барғанды? To Trafalgar Square, please. Trafalgar площадьына өтініш. Okay, writing are social networking sites, for example, Twitter or Facebook popular in your country. Яғни социалды әлеуметтік желілер сайттары, мысалы Twitter немесе Facebook, атақты ма сенің елінде? What kind of people use them? Қандай адамдар қолданады оларды? Do you or your friends use them? Сен немесе сенің достарың қолданады ма оларды дейді. Бұл сұраққа жауап береміз. Then you go to page 113 to write about social networking. Write Facebook posts to say what you are doing on holiday. Facebook постын жазу керек. Айту үшін өзінің не істейтініңді демалыста. Okay, that's it. That's all for this lesson. Thank you so much for your attention. Bye.